Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде өзек жарды хабар армысыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің басшысы Жақпар Тәжмаханов. Қадірменді көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Сондықтан студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, дәл қазірден бастап бізбен байланысқа шыға аласыздар. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі жағында көрсетулі. Студия қонағына жазбаша сауалдарыңызды қалдырсаңыздар да болады. WhatsApp желісі нөмірде осы экранның төменгі жағында көрсетіліп тұр. Жақпар Айтбайұлы, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің тізгіні өзіңізге сеніп тапсырылды. Жаңа қызметіңіз құтты болсын. Рахмет. Жалпы, мынау кейінгі осы 2 жылда, соңғы 2 жылдай уақыт санитарлық талаптарға сәйкес облысымыз көлемінде жалпы мәдени шараларды өткізуге тыйым салынғаны белгілі, бірақ соған қарамастан сол кезеңде де мына мәдениет қызметкерлері халықпен байланысты үзбегенін біз жақсы білеміз. Жалпы биыл енді мына мүмкіндік бар халықтың жаңағы онлайн емес офлайн шараларға қатысуына, көруіне, куә болуына және биыл балалар жыл деп айдар тағылып отыр. Осыған орай мәдениет саласы қызметкерлері қандай бір мәдени іс-шараларды өткізу жоспарланып отыр? Әңгімемізді осыдан бастасақ. Қайырлы күн, саламатсыздар ма? Көп рахмет біріншіден студия қонақ ретінде шақырғандарыңызға. Енді осы жаңа қызметке келгеніме қазір айдан асты. Өзіңіз дұрыс айтып отырсыз, соңғы 2 жылда мынау елімізде орын алған жағдайларға байланысты барлық іс-шаралар, мәдени көпшілік шаралардың барлығы онлайн форматқа ауыстырылды. Өзіңіз тілге тиек еткендей, біздің осы мәдениет саласының барлық қызметкерлері, оның құрылымында жұмыс жасайтын өнерпаздарымыз бар, кітапхана жүйесіндегілер бар, барлығы осы онлайн аудиторияны қамтуға түгелдей кірісіп, сол енді қазір бізде әлеуметтік желінің дамыған заманы, ғаламторда қазір ақпараттың күнде жаңарып жатқан заман, сондықтан біз халықпен сол байланыстың сол онлайн бағытында жұмыс жасап келді. Биылғы жылдан бастап енді мәдени көпшілік шаралардың барлығы тікелей халықпен осы ашық түрде офлайн форматта өткізіп жатыр. Енді көзіміз көріп отқандай, халық осы біздің мәдени шараларды аңсап сусап қалған бірден көрініп тұр. Себебі біздің қандай да бір шара өткізетін болсақ, соның барлығында көрермендеріміз кәдімгі көздерінде оты жанып, осы өнерге деген, жалпы мәдениетке деген, руханиятқа деген қызығушылықтары күн санап артып келе жатыр. Енді жоспарымызда жылдың басынан бері қарай дәстүрлі кәдімгі біздің жоспарымызға сәйкес мына конституциялық мерекелер, мемлекеттік мерекелер, жалпы атаулы даталардың барлығы елеусіз қалып жатқан жоқ. Оның ішінде кәсіби мерекелеріміз бар, ұлттық мерекелеріміз бар, барлығы түгелдей қамтылып, осы қала көлемінде қала қарасты ауылдық округтардың барлығында мәдени шаралар жүйелі түрде қолға алынып келе жатыр. Енді негізгілерін атап өтуімізге болады. Мынау кешегі биыл өзіңіз білесіз, Наурыз мерекесінен бастап осы халық ашық кәдімгі орталық алаңда үлкен мәдени шаралар ең бірінші сол неден өткізілді. Сол кезеңнен бастап барлық шаралар, мысалы үшін балалар күнін биыл енді өздеріңіз білесіздер, президенттің жарлығына сәйкес балалар жылы деп айтылып атаумен өткізіліп жатыр. Бірінші маусым балалар күні деп орталық стадионда үлкен түгелдей стадион толық қамтылған шараларды өткіздік. Мынау қазір бізге осы мәдениет бөліміне қарасты қалалық мәдени демалыс паркінде біз үлкен кәдімгі күн сайын соның ішінде елші өнергенші деген айдармен біздің дәстүрлі ауылдық округтердің арасындағы жалпы кәсіби емес өнерпаздардың арасындағы дәстүрлі байқауды өткізіп біз бір айға жуық уақыт бір айдай созылды сол байқауларыңыз. Біз енді бұның арнайы ережесін бекіткенбіз, арнайы қазылар алқасын жасақтағанбыз, ауылдан алды мысалы үшін бір ауылдың өзінен жүздің үстінде көркем өнерпаздар келіп қатысқан ауылдар бар. Ең азы 50-60 адамға дейін алып келіп қатыстырғандар бар. Ол ауылдағы клубтың жанындағы көркем өнерпаздар, үйірмелердің қатысушылары, мектептің оқушылары, балабақшаның тәрбиеленушілері секілді барлық контингент қамтылған. Кәдімгі танылмай жүрген таланттарды танылмай жүрген ауылдағы таланттарды бір жағынан қаланың облыстың орталығындағы сахнаға шығардық, екінші жағынан жаңа таланттарды елге таныстырдық, бір жағынан сол демалыс паркіндегі біздің қаланың қонақтарына, тынығушыларына бір мерекелік көңіл күй сыйлау деген осындай бірнеше бағытты қамтыған мақсатта сондай бір кешен шараны ұйымдастырдық. Бұл осы дәстүрлі өткен, бірақ биыл жылдан бастап соның ауқымын кеңейтіп бір жағынан арнайы номинациялардың да жүлде қорын ұлғайтып сосын ауыспалы кубок енгізіп осы
дәстүрлі байқаудың 3 рет ұтқан ауылдық округке сол дәстүрлі біздің ауыспалы кубогымызды түбегейлі табыстау жөнінде бір сондай мотивациялық тұрғыдан бір ауылдық округтардың өнерпаздарын да бір сондай жаңаша қырынан көрсетуге бағытталған бір жаңаша формада өткіздік қой деп есептейміз. Осы секілді жалпы осы қаланың аумағында мөлтек шеткі біздің мөлтек аудандарымыздың барлығында қазір осындай шараларды бастап қолға алып жатырмыз. Сабалақ саяжайында өткіздік. Енді Құдай қаласа алдағы уақытта мына Бәйтерек мөлтек ауданында, Титоп мөлтек ауданында секілді осындай осы жазғы демалыс уақытында біздің қала тұрғындары назардан тыс қалмасын деп осындай мәдени шараларды қазір шет аумақтарда да өткізуді қазір кестесін бекітіп қолға алып жатырмыз. Осыны біз күзге дейін осы шараларды тоқтатпай жұмыс жасайтын боламыз. Енді қазір негізгі еңбек демалысының уақыты, балалардың демалысының уақыты, халықтың енді бос уақыты өте көп, иә. Иә, көп. Соны біз ұтымды, тиімді пайдалану мақсатында осындай бір шараларды қолға алып жатырмыз. Осы ретте енді мынау жаңағы айтып отырмыз ғой, жазғы мезгіл арасында да жаңағы демалыс уақыты, бос уақыт өте көп. Соған байланысты мына үйірмелердің жұмысын жетілдіру бағытында жұмыстар қолға алыну қажет сияқты. Өйткені қазір білеміз, балаларды жаңағы өнерге жақын балалар, жазу сызуға жақын балалардың қатары өте көп. Соларды бір белгілі бір бағытта бағыттау үшін оларға ақылы түрде емес, ақысыз кәдімгі үйірмелердің санын көбейту мәселесі. Дұрыс айтып отырсыз. Қазір енді бізде талантты, өнерлі балалар өте көп. Сосын ата-аналар да қазір өзінің балаларын жан-жақты дамытуға бұрынғыдай емес, қазір өте күш салады, сұраныс көп ата-аналар тарапынан. Енді біз осы сұранысқа сәйкес қазір осы біздің қалалық мәдениет бөліміне қарасты ауылдық округтарды бәрін қоса есептеген кезде қазір бізде 93 үйірме жұмыс жасайды. Сол 93-тің 90-ы тегін, үшеуі енді бізді кәсіби қала көлемінде, иә, қала көлемінде. Енді ол кәсіби мамандардың өзінің қосымша шыққан бір ақылы үйірмелері бар. Одан бөлек сол 93 үйірмеміз біздің қазір тегін балаларға жұмыс жасайды. Ол жерде олар қандай мекеменің жанында бұл үйірмелер? Осы біздің мына Асқар Тұқымбетов сияқты мәдениет үйлері, сосын ауылдық клубтар, солардың мына шет аймақтарда, мәселен айтыңызшы, мына Титов, Гагарин аумақтарында қандай орындарға бара алады балалар? Бізде мысалы Титовта енді Мадина Ирелева мәдениет үйі бар. Орталықтарда енді орналастыру жалпы ғимарат табу өте оңай, жақсы. Ал жасы айтып отқан шет аймақтарда мынау биылғы жылдан, былтырғы жылдан бастап мемлекет басшысының тапсырмасы сәйкес мынау жан басына қаржыландыру жобасы іске қосылды. Мәдениет пен спорт саласында сонда жеке кәсіпкерлер өздері мәдениет үйірмелерін, спорт секцияларын ашып балаларды тегін үйірмелерін қамту мүмкіндіктері бар. Спортта 71 спорттың түрі, мәдениетте 41 мәдениеттің жанры бойынша үйірмелерді аша алады. Соған мемлекеттен әр бала басына қаржы төлейді. Жеке кәсіпкер мысалы үшін 100 балаға мәдениет үйірмесін ашса, сол әр бала басына оның қатысқан сабағына төлеуге мемлекет міндеттеме алған. Сол сияқты қазір бұл жаңа балаларға ақысыз өткізу үшін жасалып отырған жағдай ғой. Осы жоба аясында Қызылорда қаласының өзінде қазір 43 кәсіпкерден 280 үйірме, 17 мыңның үстінде бала қазір осы үйірмеге тіркелген. Біздің статистикалық данные бойынша бұл жерде жаңа айтып отқан 41 жанр бойынша қамтылған. Бұлардың барлығы сол жаңа айтып отқан мәдениет үйі, клубы жоқ шет аймақтарда көбісінен ашылып отқандардың. Яғни жеке кәсіпкерлер жеке біздің мәдениет саласындағы атағы бар, жалпы дипломы бар мамандарды өз жалға жұмысқа алады. Сол бойынша өздерінің ғимарат сәйкес келетін мәдениет үйірмелерін ашып қазір жұмыс жасап жатыр. Бұдан бөлек жаңа айтылған бұл 93 үйірме бұл біздің кәдімгі мемлекеттің мәдениет үйірмелері, мәдениет үйлері, клубтардың жанындағы жұмыс жасап жатқан мәдениет үйірмелері. Бұлардың қатары тағы да көбеюі мүмкін бе? Жыл көлемінде қазір біз мүмкіндігімізге қарай жаңадан ашуға, жаңа түрлерін ашуға, қол өнер түрлері, қолданбалық өнер деген сияқты бір енді бізде қазір көбісі би, ән, жазба, енді сурет салу деген сияқты қылқалам шеберлері сондай үйірмелердің саны бізде әрине көптеу. Сол кенже қалған тұстарынан ашуды қазір біз әріптестерімізбен ақылдасып сол бағытта жұмыс жасап жатырмыз. Жаңағы мынау кенже қалған дегенге мен өзім қосқым келеді. Қазір байқасақ көп жағдайда мынау құрақ көрпе тігу деген сияқты бір балалардың соған бейімділігі, қызығушылығы артып отыр екен. Мәселен соның бір әдіс тәсілін үйрететін жаңағыдай үйірмелер болса, олар жаңағы өзіңіз айтып отырғандай шет аймақтарда жиірек орналасса өте дұрыс айтасыз. Кеше біз осы елші өнергенші байқауында Тасбөгет кентінің ұсынған мерекелік шарасы аясында біз сол шараның аясында тек концерттік бағдарлама емес, кітап көрмесі, балалардың қолөнер көрмесі деген сияқты бәрін жалпы кешенді қамту бағдарлама айтқанбыз. Соның ішінде Тасбөгет кентінен арнайы осындай
жүннен киіз тоқу, жүннен бір киімдер, тақиялар, сондай қолөнер бұйымдарын жасайтын арнай үйірме оқушылармен апай кеп қолөнер көрмесін ұсынды. Біз оған арнай номинация бердік. Бұл осы республикалық деңгейде сондай байқауларға қатысып жүрген апайымыз екен. Біз өте риза болдық. Мысалы үшін сіз айтып отқан осындай бір жақсы қажетті біздің ұлттық нақыштағы дәстүрлі бір формадағы осындай үйірмелер бізге әлде де қажет. Иә, олардың бір тынысына бір серпін беріп, бір кеңейту бағытында бір қолдау болса өздеріңіздің тарапыңыздан. Дұрыс айтасыз, бұл біздің де назарымызда бар мәселе. Жалпы мынау заманның ағымына қарай енді байқап отырмыз. Жаңа өзіңіздің сөзіңізден де кейінгі жылдары енді осы дамыған өзге салалармен бірге мәдениет саласына да бір маңыз беріле бастады, иә? Соның көрінісі жаңағы мынау үйірмелердің де қатарының молайғанын деп түсінеміз. Жалпы аталған салаға биыл қанша қаражат бөлінді? Жалпы енді бізде жылдан жылға ұлғайып келе жатыр ма қаражат? Сөзге былай тұздық болсын айта кетейін, жалпы мәдениет және тілдер дамыту бөліміне бізде қарасты кітапханалар желісі бар. Сосын мынау мәдениет үйлері бар, қалалық музей бар. Сосын қалалық мәдениет демалыс паркі бар. Бірақ енді демалыс паркі қазір 2 жыл болған, мына сенімгерлік басқару дейміз, жеке кәсіпкермен бірлесіп тиімді жүзеге асыру мақсатында сенімгерлік басқаруға берілген. Қалған салалардың бәрін қоса есептегенде бізде қазір бөлімнің жалпы қаржыландыруы 522 миллион теңге қаржыны құрайды. Бұның ішінде негізгі қаражат бұл жалпы қызметкерлердің еңбек жалақысы, жалпы ғимараттардың ұстап тұру шығындары, оның жа коммуналдық шығындары бар, жалпы ағымдағы жөндеу жұмыстары бар. Ал жалпы мәдени шараларды ұйымдастыруға биыл жылға 33 миллион теңге қаржы бөлінген. Бұл сол жыл көлеміндегі біздің өткізетін жалпы қаланың тұрғындарына, облыстың тұрғындарына бір мерекелік мәдени көпшілік көңіл-күй сыйлауға бағытталған шарларға арналған қаржының көлемі осындай. Бұл жеткілікті енді өздеріңіздің жалпы жоспарлаған, жобалаған жұмыстарыңызға? Енді бұл жерде біз көбінде жалпы шарларды қаржысыз тегін, сосын демеушілердің есебінен былай кез келген конкурсты бір байқау өткізетін болсақ, оған біз демеушіз дейміз. Себебі оның жүлде қоры болады, оның келіп кету шығыны болады деген секілді біз көбінде мүмкіндігіне қарай сол демеушілермен бірлесіп шешуге тырысамыз. Бұл негізгі бөлінген қаражаттарды біз мынау мемлекеттік мерекелерге, негізгі атаулы даталардағы солардың енді безендіруі бар, жалпы қандай да бір шығындары болатын болса, соларға жұмсауға тырысамыз. Енді мынау жалпы ауылдардағы мәдениет үйлерінің тыныс тіршілігіне қарай ойсайықшы. Өзіңіз енді осы бір ай көлемінде барып таныстыңыз ба? Жағдай, хал ахуал қалай? Жалпы мынау ауылдық жерлерге мен іссапарға жиі шыққан кезде осы ауылдық клубтардың қазір құрылыстары жақсы, қаражат бөлініп, бір халықтың бір еңсесі көтеріліп, осы қуанып жатқанын көреміз де, бірақ ішіндегі осы мәдениет саласының мамандары көп жағдайда мынау осы сахналық киімдерге қаражаттың бөлінбейтіндігін жиі айтады. Осы тұрғыда расымен де проблемалар бар ма? Дұрыс айтасыз, мәселе бар, оны ашық айтуымыз керек. Енді өзіңіз айтып отырсыз, бізде қазір осы Қызылорда қаласына қарасты 7 ауылдық округ, 2 кент Белгөл және Тасбөгет кенті, 9 округ бар. Енді соның мысалы үшінге екеуінде Қарауылтөбе мен Талсуат елді мекенінде ауылдық клубтың ғимараты жоқ. Олар сол ауылдағы мектептің ғимаратын бірлесіп пайдаланып отыр. Мектептің акциялын пайдаланады. Соның ішінде әкімшіліктері, сол қызметкерлері соның бір-екі бөлмесін уақытша пайдаланып отыр. Соған сәйкес енді осы облыс әкімінің қолдауымен жалпы биылғы жылдан бастап мына Қарауылтөбе мен Талсуат ауылдық елді мекенінде ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында қазір 150 орындық типтік үлгідегі ауылдық клубтың құрылысы басталды. Енді құрылыс жұмыстары қазір осы іргетасын қалап негізгі нелер. Лақсуатта дейсіз бе? Талсуат пен Қарауылдық ел ауылдық округінде. Бұл жерде болмаған, иә, жаңа өзіңіз айтып отырған мектептің қабырғасында клуб жоқ. Сол секілді Белгөл кентінде де ауылдың мәдениет үйі клубы бұрыннан қалған бір ескі ғимаратты ыңғайластырып сонда пайдаланып отыр. Сол енді қазір Белгөл деген біздің беткөстер кент ауылдың біреуі, соған да жоба сметалық құжаттары әзірленген. Бұл енді құрылыс жұмыстарын жүргізу республикалық бюджетке қаржыландыруға ұсынылатын болады. Енді бұл жалпы ғимарат мәселесіне байланысты. Енді жаңа екі ауылдағы клубтың ғимараты жыл аяғына дейін енді бітіп қалу керек жоспарға сәйкес. Қалған ауылдарда типтік үлгідегі жалпы ыңғайластырылған жақсы жөндеуден өткен ғимараттарда отыр. Енді материалдық техникалық базасына келетін болсақ,
штаттық мәселесі барлығында енді жұмыс жасауға жеткілікті. Барлық жерде өнерпаздары, әжелер ансамблі деген секілді, одан бөлек сол ауылдық клубтың жанынан үйірмелер жаңа айтқандай қосымша сондай барлығы қамтылған. Енді барлығында енді бірінші кезекте бізге керегі мынау музыкалық аппаратура. Барлығында бар, бірақ жаңалайтын тұстар да бар. Одан бөлек енді қазір заманауи үлгіде қазір енді қоғам заман бір орында тұрған жоқ. Барлығына бір жаңа бір сондай бағыттағы LED экран сияқты бәріне қажеттіліктер бар. Ал жалпы мынау сахналық образдар мен киімдермен қамтуға бізде қаржы өте жоқ деп айтсақ та болады. Өткені біз көзіміз көріп отыр. Барлығы мысалы үшін қазір біздің әжелер ансамблі осы биылғы жылдың өзінде қаланың әжелері 2-3 ауылдың әжелері республикалық байқауға қатысып келген. Барлығы демеушінің есебінен, сол ауылдағы кәсіпкерлердің есебінен барлығы бірдей үлгідегі киіммен қамтамасыз ету секілді, олардың барып келу шығындары секілді барлығы сол демеушілердің есебінен шешіледі. Сол сахналық образдарды, жалпы киімдерді жаңалауға қатысты бізде үлкен мәселе бар. Оны жасырмай айтамыз. Енді кәсіпкерлерге қол жая бергенде бір жағынан енді енді бұл жерде бірлескен ынтымақтастық пен бірлескен сондай кешен шараларды бірге жүргізудің нәтижесінде шешілетін мәселелер. Енді бізде жаңа айтып отқан үйірмелер жұмыстарының балалары үйірмелеріне қатысатын балалардың көпшілігі байқауға бару үшін сол ата-аналармен бірлесіп барады. Ата-аналар өздері мысалы үшін өзінің баласы үшін кейде жол пұлын төлейді, соның сахналық киетін, биге киетін киімін бірлесіп тіктіртеді деген сияқты сондай мәселелер бар. Ал бірақ енді өз тарапымыздан да біз енді бөлім тарапынан, мемлекет тарапынан да осыны біртіндеп қолға алып жұмыс жасап жатырмыз. Себебі бізде қалалық осы мәдениет бөлімінің жанында жастар театры жұмыс жасайды. Сиқырлы айна балалардың қуыршақ үйірме жұмыс жасайды. Мереке думан әзіл-оспақ театры жұмыс жасайды. Одан бөлек вокалды инструменттерді ансамбль бар. Бұлардың барлығының сол бір реттік ең болмағанда сол сахнаға киетін киімдерінің барлығы бізден бюджеттен қаржыландырады. Соларды ұстап тұру шығындары барлығымыз қазір ауылдық округтар бойынша енді кезең-кезеңмен сол біртіндеп бірлесіп ауылдық округ әкімдерімен бірлесіп осын жаңалау бағытында қазір жұмыс жасап жатырмыз. Жақпар айтпайұлы, жалпы осы бөлімнің үлкен бір міндеттерінің бірі осы ономастикалық комиссияның жұмысын үйлестіру, ұйымдастыру екен. Осы ономастика саласындағы жұмысты жетілдіруде қандай жұмыстар бар? Өткен бұл өте бір сондай көп жағдайда көпшіліктің арасында наразылық жағдайларды көп тудыратын жұмыс. Дұрыс айтасыз, енді бұл біздің бөлімнің негізгі бір бағытының бірі. Бұл ономастика дегенді атайтып тұрғандай бізде мынау жалпы көшеге, әлеуметтік нысандарға атау беру, олардағы сол атаулардың заңдылықтың аясында сақталуын бәрін қадағалау. Енді ономастикалық комиссия бұл бізде негізі облыс әкімі орынбасары төрағалық етеді. Сол жерде қабылданған шешім республикаға ұсынылып барып, республикада үкіметтің қаулысымен бекіп келеді. Ал біз қалалық деңгейде қала әкімі орынбасарының төрағалығымен арнайы жұмыс жасайды. Бізде қазір бүгінгі таңда Қызылорда қаласы бойынша қаланың өзінде 765 көше бар. Ауылдық округтерде 397 көше бар. Жаңа айтылған 9 ауылдық округ бойынша 397 көше бар. Сонда есептесеңіз 1000-нің үстінде 1150-дей бізде көше болатын болса, сол одан бөлек әлеуметтік нысандар бар қаншама, мемлекеттік мекемелер бар. Олардың енді мектептері бар, балабақшалары бар деген сияқты, соларға атау беру мәселесінде жаңа айтқандай бізде бір қазір бір өзекті мәселелер бар. Себебі қазір президент әкімшісінің тапсырмасына сәйкес идеологиялық тұрғыдан ескірген атауларды жаңарту мәселесі міндеті біздің алдымызда тұр. Сонымен қатар кез келген кісі есімімен атауға қазір тыйым салынған. Себебі шартты белгілермен аталған көшелер бар. Одан бөлек жерсу атауларымен аталған көшелер бар. Одан бөлек енді осы кісі есімі деген кезде тарихи тұлғалар тізімі деген бар, өзі республикадан бекітілетін. Сол тізімге енген тұлғалардың ғана аты мен атау мәселесі тұр бізде өзекті. Ал оған қарамастан бізде енді тұрғындар тарапынан, жалпы жекелеген азаматтардың тарапынан мынандай пәлен көшеге мен атамның атын берейін деп едім, ол Ұлы Отан соғысына қатысқан еді. Ал бұған дейін беріліп келген көшелер бар ғой? Беріліп келген, бекіп кеткен көшелер бар, енді оларды біз жоққа шығара алмаймыз. Енді ол әкімшілік аумақтық территорияда сол үшін 10 жылдан кейін ғана күшін жоя алады. 10 жылға дейін біз оның күшін жоя алмаймыз. Оның өзінде ол міндетті түрде күшін жою деген мәселе жоқ. Егер жою қажеттілік туындаған болса, біз беріліп кеткен көшелерді 10 жылдан кейін ғана біз қайта заңдастыра аламыз.
Оған дейін сол көшелер аталып кеткен немен атаумен кете береді. Қазіргі уақытта бізге қойылып отқан талап, осындай президент әкімшілігінен қойылып отқан талап бойынша біз тек тарихи тұлғаларға сосын жер су аттарына бір сондай сосын шарт атаулар мен атауға байланысты ғана. Яғни алдағы уақытта бұйыртса ki bir qatar köşeler attarı özgeruü mümkün. Endi ol zaman talabına say özgeruü mümkün. Bu jerde eşqanday qatıp qalğan qağida joq. Sebebi endi el jurt tanımaytın buğan deyin endi biz ol bir aytılıp atqan sın emes. Men buğan deyin artistlerim jumısın aytılıp atqan sın emes. Biraq endi kibir orın alğan jağdaylar bolatın bolsa solardı qalpına keltiruge baylanıstı eger mümkün qoy endi. Zamanın nesine qaray qaytadan atau berilüü mümkün degen sıyaqtı mäseleler kün tärtibinde tuundap atsa o zaŋdılıqqa säykes qayta qaralıü mümkün. Jalpı mına soŋğı jıldarı bolsa jalpı qazaq alpbeyin latın alpbeyine köşürü baktında biraz jumıstar atkarıldı jäne soğan säykes mına mekemelerdegi özlerinin atauların da latın tilinde jaza bastaldı. Ya jaza bastaldı. Bırak endi osı soŋğı 1-2 jılda ol mäsele toxtaldı ötkeni latın alpbeyindegi özgerislerge säykes. Endi qazir jağday qalay bolat? Biz bu endi qazir birinde latın harfi bar. Onun alpbeyge säykes emes jañağı emle boyunca jazılıp ketti. Оған қаншама қаражат бөлінді? Я дұрыс айтасың, енді бұл республика көлемінде бастау алған үлкен мәселе. Я бір науқан болды ғой енді осы жерде. Науқан болды, я мемлекет басшысының тапсырмасы сәйкес сол қолға алынып басталды. Қазақ әліпбиіне көшірудің енді латын қарпінің бірнеше нұсқасы дайындалды. Бұл жерде арнайы сол саланың мамандары, ғалымдар, тіл институттары барлығы бірлескен үлкен жұмыстар атқарды. Дегенмен соған қарамастан сол енді болды сондай бір науқан жүрді мемлекеттік мекемелер болсын жеке кәсіпкерлер болсын барлығы өздерінің сол атауларын латын әрпінде жаза бастады енді бұл бір жағынан дұрыс та шығар өйткені үйренуге жалпы ерте қозғалып көшіріледі дейді ғой кейбір кемшіліктерге қарамастан бір осындай бір қолға алған дұрыс та шығар екінші жағынан бұл үлкен сынға да қалды себебі әлі бекімеген нұсқамен жазып ол жаңағыдай қаржылық шығындарға ұшырау деген сияқты қателіктерге жол беру деген сияқты оның екінші жағы да болды соған сәйкес бұның барлығы сол мемлекет басшысы да жетіп сол тоқтау сол республикадан тоқтатылды қашан сол латын қарпінің негізгі нұсқасы бекіткенше жалпы қолданбау жөнінде оны пайдаланбау жөнінде тоқтата тұру жөнінде республикалық комиссия сондай шешім қабылдады қазір соған сәйкес тоқтап тұр дегенменен бұған дейін іске асып кеткен бұған дейін қолданылып кеткен бұған дейін өзгеріске ұшырап кеткен атаулардың барлығы сол күйінде қазір сақталып тұр енді оны қайтадан біз кириллицаға ауыстырып ертең жаңа нұсқа бекіткен кезде оны қайтадан латын қарпіне көшіріп ауыстыру бұл шын айтқан кезде мемлекеттік мекеме үшін де жеке кәсіпкер үшін де қаржылай тиімсіз оған ақша кетеді шығындалады сондықтан біз оған қазір бір бұны бір арнайы бір енді қателік деп оны бір нарушение деп тауып жаңағы бір өзгерту жөнінде арнайы талап қойып жатқан жоқпыз себебі жаңағыдай оның екінші жағы бар бір резонанс туып кетпесін бір сондай бір не болып кетпесін деп бірақ бұған тіл жанашырлары тарапынан бізге арнайы ескертпелер де бізге арнайы сондай бір шағымдар да сондай ұсыныстар да айтылып жатыр біз бұған байланысты қазақ тілі халықаралық қоғамы бар оның облыстық филиалы бар қалалық филиалы бар солармен бірлесіп басқа да тіл жанашырлары бар арнайы жұмыс топтар құрылған осы облыс қала төңірегіндегі жеке кәсіпкерлер негізінен солардағы сол тілдік норманың сақталуы оларда қатесіз жазылуы соның реттілігінің барлығын арнайы былай қадағалау жұмыстарын мониторинг жұмыстарын жасаймыз оларға ескертпелер таратамыз арнайы бір уақыттар береміз қалпына келтіруге соған күш салып жатырмыз бұл ескертпемен ғана жалпы шектелесіздер ме? Иә бізде мынау кәсіпкерлік нысандарға тексеруге тыйым салынған оларға біз айыппұл не сала алмаймыз бірақ сол қалпына келтіру олар да бізге былай кері байланысқа келеді түсінеді біздің ескертуімізді қабыл алады былай қысқа мерзімде өз белгіленген уақыттарда қалпына келтіруге олар да атсалысып жатыр қызылорда қаласы тарихы музейі иә сіздердің баланстарыңызға қарайды жалпы музей бүгінгі таңда бүгінде балаларды білесіз енді барлығы мына телефон арқылы осы бір өздері музейге кіремін десе де кіріп жатқан жайы бар иә жалпы осы төңіректе музей қызметкерлерінің міндеті жалпы көрермендері қаншалықты бүгінгі таңда осы төңіректе жалпы музейдің қызметкерлерінің енді ол жақта бірнеше штат жұмыс жасап жатқан шығар иә жалпы оларға келіп өздерінің тұрақты көрермендері бар ма осы бағыттағы жұмыстарға тоқталып өтіңізші дұрыс айтасыз енді бізде осы қызылорда қаласына қарасты
Қызылорда қаласының тарихи музейі 2019 жылы ашылған. Ол біздің сол жақ жағалауда орналасқан арнайы типтік үлгідегі кезіндегі кеңестік басқару атқару комитетінің үлгісіндегі ғимарат салынған. Қазір сол жақта жұмыс жасап жатыр. Арнайы мекеме ретінде құрылған, кәсіпорын ретінде ол бюджеттен қаржыландырады. Сонымен қатар ақылы қызмет көрсету есебінде сол кәсіпорын қып құрған. Арнайы штаттары бар. Ғимараты талапқа сай, заманауи үлгіде кәдімгі салынған, барлық қажеттіктері. Онда қазір 900-ге жуық экспонат бар. Осы Қызылорда қаласының тарихын айшықтайтын, соны көрсететін кезіндегі біздің мынау Перовск ең бірінші астана болған, кейіннен Қызылорда 25-29 жылдар, 24-29 жылдардағы Қызылорда біздің астана болғанымыз, одан кейінгі жылдардағы жалпы тәуелсіз Қазақстан жылдарында Қызылорда секілді арнайы өзінің бөліктер, блоктар бойынша жабдықталған сол 900-ге жуық экспонаттың соның ішінде барынша қамтылып қойылған. Енді дұрыс айтып отырсыз, жалпы музейдің тарихымен таныстыруда қала тұрғындары болсын, жастар болсын, балалар болсын, соларды қамту, соларды келтіру, жалпы музейдің таным тартымдылығын арттыру шынымен де күн тәртібіндегі өте өзекті мәселе. Себебі қазір біз енді оқу орындарымен байланыс жасап арнайы шақыру хаттар беріп сол балалар жазғы демалыста әкелуге қазір жұмыс жасап жатырмыз арнайы кестеге. Бірақ енді балалар каникулға шығып кеткен, бірақ мүмкіндігінше ата аналар өздерімен қазір келіп ақпараттандыру жұмыстарын, насихат жұмыстарын қолға алып жатырмыз. Бұл шынында да біз үшін бір үлкен жұмыс. Ол енді музейге де апарудың өзінде бір мәжбүрлеу түрінде емес, оны бір қызықтыру, оларды бір қызықтыру бағытында бір жұмысын. Иә, дұрыс айтасыз, ол сол дұрыс әдіс айтып отқаныңыз, бірақ енді сол қызықтыру үшін алдымен сол аздап мәжбүрлеуден бастамасақ қызықтыруға да қиындық туындап отыр да. Бірақ енді музейдің қазір қызметкерлері үшін оның тазалығы бар, ұстап тұруы бар, ол жағынан ешқандай мәселе жоқ. Олар тарихпен таныстыруда, жалпы қалаға келіп жатқан, сырттан келіп жатқан қонақтарға, шетелдік қонақтар болсын, басқа аймағымыздан келіп жатқан қонақтар болсын, барлығында қолжетімдік бар. Арнайы Facebook-та болсын, әлеуметтік желілерде парақшалар бар, байланыс құралдарымен барлығымен қамтамасыз еткенбіз. Енді алдағы уақытта жаңағы сіз айтқандай қызығушылықты арттыру бағытында жұмыс жасаймыз. Бізбен байланысқа шыққан телекөрерменіміз бар екен, сауал тыңдайық. Қайырлы күн. Саламатсыз ба? Мен Қызылорда қаласынан хабарласып тұрмын, көп балалы анамын. Енді биылғы жылды президентіміз балалар жылы деп жариялады ғой. Осы балалар жылына орай қалалық паркте балаларға арнап, түрлі осы аттракциондарда, демалыс саябақтарында тегін ақысыз түрде қызмет көрсету мүмкіндіктері қарастырылған ба? Енді тек қана көп балалы аналарға емес, жалпы балалар жылында енді көп жағдайда қалтамыз көтере бермейді ол балаларымызды үнемі осы демалыс орындарына апарып тұруға. Осы бойынша қандай мүмкіндіктер қарастырылған? Рахмет. Рахмет сізге. Рахмет сауалыңызға. Өте дұрыс сауал. Енді жалпы балалар жылы деп айтып қалдық қой, оған қысқаша тоқтала кетейік сұрақтың алдында. Енді балалар жылына қатысты енді республика көлемінде ауқымды шаралар атқарылып жатыр ғой, біздің облысымызда сондай. Бұл тек бір ғана мәдениет саласы емес, барлық сала балаға сол қатысты құзырлы органдардың барлығы сол іс-шаралар жоспарын бекітіп өздерінің несі бойынша, жоспары бойынша жұмыстар атқарып жатыр. Соның ішінде енді біздің бөлімге қатысты жаңа айтылған демалыс паркі, жаңа мен сөзім басында айтып кеттім, бұл сенімгерлік басқаруға берілген. Қазір жеке кәсіпкер алып 2 жыл болған, қазір жұмыс жасап келе жатыр. Демалыс паркінің ішінде 93 аттракцион бар. Жалпы үлкен аттракциондар бар, батуттар бар, ату тирлары деген сияқты, сондай барлығын есептеген кезде 93 аттракцион жұмыс жасайды. Соның 8-і паркке тиесілі, қалғанының барлығы жеке кәсіпкерлер арендаға алып қызмет көрсетушілер болып есептеледі. Енді аттракциондардың бағасына келетін болсақ, 300 теңге мен 500 теңгенің арасында. Арзаны 300 теңге, қымбат аттракцион 500 теңге. Бұл соңғы 5 жылдың көлемінде бағада ешқандай өзгеріс болмаған. Келгеннен кейін сараптап көрдім, аттракциондардың бағасында өзгеріс енгізілмеген, соңғы 5 жылда сол бір бағада қызмет көрсетіп келе жатыр. Енді жаңағыдай тегін немесе жеңілдікпен дегенге байланысты, енді арнайы ашық есік күндері ұйымдастырылып отырылады. Бірінші маусымда мысалы үшін бір күн балаларға тегін болды, барлық аттракциондар кәсіпкерлермен келісе отырып. Сонымен қатар біз жаңа айтылған
İyiliş Önergenişi baykaular boğan kezde kanşa bala so baykau qatıstı, soğan biz balaların bärine, qatısqan balanın bärine tegin qatıstırıp oturduk. Sol sekildi, mümkündük şektewli balalarga 100% tegin qarastırılgan. Parkın barlık atrakciyonlarında endi öz densaулыгына енді мүмкіндік шектеулі бала. Ол үшін ол анықтамасын алып жүру керек пе? Міндетті түрде енді ол енді дәлелдеме құжат болмаса біз енді ол жерде кәсіпкерлерге де артық салмақ салмаймыз ғой. А екіншіден енді мына көп балалы аналарға қатысты да біз егер бізге былай кәсіпкерлерге өтініш айтып жеңілдіктер қарастыруға мүмкіндіктер жолдарын қарастыруға әбден болады. Енді бұл жерде біз кәсіпкерлердің төлейтін арендасы бар. Қазір бізде ауа райына байланысты күнстік кезде келушілердің де саны азаяды деген сияқты біз кәсіпкерлерге де былай артық салмақ салуға не қыла алмаймыз. Бірақ бізге өтініш жасаған, хабарласқан, былай сондай ұсыныс айтқан кісілер болса, біз араға түсіп, былайша байланыстырып, кәсіпкерлерге өтініш жасап деген секілді жеңілдікпен немесе тегін сондай ашық есік күндерін жасауға бірлесіп жұмыс жасап жатамыз. Сондықтан біз тарапынан ондай бір ешқандай жабық мәселе жоқ. Қолдаймыз. Үнемі қолдау көрсетеміз. Тегін кіруге де, жеңілдікпен кірісуге жолдарын қарастырамыз. Жалпы мынау мәдениет саласы осы мамандарын, өнер адамдарын әлеуметтік қолдау жағы қалай қазір? Енді мәдениет саласының қызметкерлерінің статусын көтеру қазір осы министрліктің күн тәртібінде тұр. Енді біздің де министріміз Дәурен Абаев Әскербек ұлы Мырза жаңадан келді, өздері білесіздер көп бола қойған жоқ, бірақ келгелі ол кісіде осы мәдениет саласының қызметкерлерінің статусын, мәртебесін көтеруге байланысты мәселелерді көтеріп жатыр. Енді осы өткен жылдан бастап осы негізгі қызметкерлерге, техникалық қызметкерлерге осы жылма-жыл жалақысына үстемелер қосу мәселесі қазір қосылып көбейтіліп келе жатыр. Енді 4 жылда ол көлемді 20%-дан 100%-ға дейін айлық жалақысын көтеру мәселесі. Енді одан бөлек енді әлеуметтік қорғау байланысты енді кәсіподақпен бірлесіп атқарылатын шараларымыз бар. Одан бөлек енді жылына 2 ретке дейін бір сыйлық сыйақы беру деген сияқты мәселелер енді баспанамен қамтылу жағы. Баспанамен қамтылу бұл өзекті. Енді қызметтік пәтер алған санаулы ғана адамдарымыз бар. Бірақ бұл мәселе шынымен де қазір осы келгелі әріптестерінің де көтеріп атқан мәселелердің ішінде осы бар. Қызметтік пәтер ең болмағанда қызметтік пәтер тұрғын үймен қамту деген сияқты мәселелер бұл шешімін табу керек мәселенің бірі. Жалпы мынау қазақ тілін дамытудың осы ана тілдің қоғамдағы мәртебесін көтеру үшін жалпы қандай бір қадамға баруымыз керек. Осы тұрғыда әңгімелерді мен әңгімемізді қорытындыласақ, жалпы мынау көп жағдайда мынау қаладағы жарнамаларға қатысты көпшіліктің сыни пікірлері әлеуметтік желіде де жазылып жатады. Жалпы жарнамалардың тілдік нормалардың сақталмайтындығы жөнінде ол да сіздердің назарларыңызда ғой жалпы. Дұрыс айтасың, қазақ тілінің қолданылу аясын кеңейту, оның жалпы тілдік норманың сақталуы деген мәселе өзекті. Енді біз ойлаймыз, енді Қызылорда облысында тұрамыз, қазақ аймақ, негізгі бөлігі қазақтар деп ойлаймыз, бірақ тілдік мәселе жоқ сияқты болып көрінеді, бірақ негізінде ол бар да, өткені енді біздің мемлекет басшысының өзінің бір кезінде сөздері бар еді ғой, енді қазақ тілін дамыту үшін қазақ пен қазақ қазақша сөйлессін деп. Бізде бір енді ішкі шектеу қоймаймыз ғой, енді әркім өзінің қалаған тілінде сөйлеседі, бірақ негізінен былайша айтқан кезде ана тілін білу әрбір азаматқа ол міндет. Одан кейін ол неше тіл біледі, ол өзінің құқы, ол полиглот болып екі тіл білуі мүмкін, үш тіл білуі мүмкін, оған шектеу жоқ. А бірақ ана тілін білу ол мысалы үшін әрбір азаматтың парызы. Осы Қазақстанда тұратын ол қазақ бола ма, әлде өзге ұлттың өкілі бола ма, ол Қазақстанның азаматы болғаннан кейін қазақ тілін білу ол шарт. Ал енді жаңағы оның мынау жарнамалық тұрғыдан қазақ тілінің қолданылуы деген ол расында өте өзекті. Қазір енді әлеуметтік желінің дамыған заманда өмір сүріп жатырмыз ғой. Кез келген адам осы бізге осындай қателіктерді, кемшіліктерді жаңағы басқа тілден тікелей аударма жасаған кезде бір оның мағынасы өзгеріп кетеді, бір күлкілі жағдайда қалып қояды, бір сондай бір бұзушылықтардың бізге өте жараспайтын бір сондай бір атымызға бір сыр елі деген, Қызылорда облысы деген атымызға бір сай келмейтін сондай бір үрдіс бар. Сол жағымен қазір біз жұмысты күшейтуіміз керек. Жұмыстың бірі осы тілдік норманың сақталуы, жалпы жарнамалардағы оның қолданылуын, тәртіпін ретке келтіру деген мәселе осы біздің күн тәртібімізде тұр. Енді бұл жерде біз барша осы кәсіп иелерін, жалпы тұрғындарды шақырамыз, тіл жанашырларын. Бұл
tek kana bir bölüm bunun aynalısıp jüge keltir joga koyat dep men ayta almayım. Barlık müdürlü organlar birleşip birge jumış jasagan kezde gana bul jüge kelet dep esepteyim. Endi namıs abroy bärimizge ortak bolsun. Ondan kasipkerler de sol jaña kasip aşkan kezde nisan koldanar kezde sol bir bizge jügünüp bizden konsultasiya alıp mamandardan sonun bir sakталуу ережеси калай заңдылыгы калай деген сыякты сондай немен жасаса өзүнө де жакшы. Әрине, әрине. Илип койгандан кийин барып биз айтабыз, ол айтат, мен бу кайтадан жасатам деп. Шығын кетет сондай бир арада түсүнүшүктөр болуп калат да. Сол үчүн сонун бастамас бурун сондай заңдылыктарды сактаган дурус деп эсептейм. Ал ондай жарнамалар болгон жагдайда сиздер міндет түрде алып тастатууга, э, оган жумуш жасайбыз, эскертпе беребиз, оган өзгөртүүгө міндет түрде жумуш жасайбыз, э. Шахпар Айтбайұлы, бүгін біздің студиямызға келіп, мынау осы мәдениет саласындағы қызметіңіздегі жоспарлармен, жұмыстармен бөліскеніңізге көптен-көп рахмет. Жалпы мәдениет саласында мәуелі істердің легі көп болсын деген тілек айтқымыз келеді. Қызметіңізде абыройлы болсын. Қадірменді көрермен, бізде бүгін студияда қонақта болған ол қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің басшысы Шахпар Тәжімаханов. Эфирде келесі сейсенбі күні тікелей эфирде жүздескенше аман-саулықта болайық.